Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Жетімдер үйінің түлегі 8 жыл бойы баспанасыз әрі тіркеусіз жүр. Екі балалы жалғыз басты ана пәтер кезегінің кері шегініп жатқандығын айтады. Зират басына қойылатын құлпытасқа сурет қоюға тыйым салынды. Сонымен қатар енді мазарларды қоршаудың да жаңа ережелері бекітілді. Қарағанды қаласының әкімі халық алдында есеп берді. Өткен жылдың қорытындысы туралы бүгін толығырақ. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қаламызда жетімдер үйінен шыққан жалғыз басты ана екі баласымен пәтер жалдап жүр. Мемлекеттен берілуі тиіс баспанаға қол жеткізе алмаған Екатерина тіпті еш жерде тіркеуде жоқ. 8 жыл бойы пәтер жалдап сеңделген жетім кезегі жетпей қалады ма деп алаңдаулы. Себебі алдағы 3 жылда кезегі қозғалмаса, автоматты түрде баспана иелену құқығынан айырылмақ. Он постоянно туда заходит, играет. Только там вообще холодрига. Мына суық асхана 5 жастағы кішкентай Жасминнің ойнайтын жері. Терезесі қапталған бөлмеге күн сәулесі де түспейді. Жетімдер үйінің түлегі Екатерина мен оның екі баласы үшін бұл бөлме жататын да, жуынатын да тамақ ішетін де жерге айналған. Екатерина Анкудинова 2009 жылы пәтер кезегіне тұрғандығын айтады. Дегенмен 8 жыл өтсе де, кезегі алдыға жылжымай, керісінше кері жүретін көрінеді. Стою на очереди на квартиру. Тоже с 2009 года. 2009 жылдан бері жетім ретінде пәтер кезегіне тұрған болатынмын. Содан бері кезегім жылжып келе жатқан болатын. Алайда былтыр барғанда 162-ші болып тұрғанмын. Ал биыл барсам маған 165-ші болып тұрсыз дейді. Не себепті артқа жылжыды десем, маған сіздің алдыңызда тұрғандар болды. Оларды қайта кезекке тіркеуге тура келді деп түсіндірді. Есіктің орнына көрпе, терезенің орнына полиэтилен қағазымен қапталған бұл үйдің қазіргі жағдайы көңіл көншітпейді. Жасана өзін түк жоққа қарағанда әйтеуір тұруға болады деп жұбатуда. Бұл үйдің ауа температурасы даламен бірдей, тіпті қақап тұр десе артық емес. Ал бойлары суыққа үйренген екі бүлдіршін бұл үйде таңын атырып кешін батыруда. Жалғыз басты ананың жұмысқа шығуға мүмкіндігі де жоқ. Жетайлық Даниелдің аяғына ота жасалғандықтан ерекше күтімді қажет етеді. Ол аздай нәрестенің еміне әлі де қаржы қажет. Екатерина соңғы 50 мың теңгесіне ұлына қажетті арнайы медициналық аяқ киім сатып алғандығын айтады. У меня еще у ребенка получается родился с дефектом ножек, Жасмина. Менің ұлым туылғанда аяғында ақау болды. Ал қазір барлық қаражатты сонда жұмсаймыз. Себебі емдомсыз тағы болмайды. Тіпті кей кезде өз өміріме қарап, не күлерімді, не жыларымды да білмей қаламын. Азғандай ғана ақшан өзін қайда тартып жеткізерімді білмеймін. 3 жылдан соң 29-ға толатын Екатерина сол күйі пәтер бұйырмай қалады ма деп алаңдаулы. Өйткені осы жасқа дейін баспаналы болып үлгермеген жетімдер автоматты түрде кезектен шығарылады екен. Ал бүгінде бұл тізімде 2817 жетім тұрғандығын ескерген жауапты мамандар Екатеринаның көптен күткен шаршы метрлеріне қол жеткізуі екі талай деп отыр. Бізде кезекте тұр. Оның кезек нөмірі 164. Ол кісіге тұрғын үй беріледі кезек ретімен. Қазіргі таңда бізде азаматтар кезекте 2003 жылдан бастап тұр. Бірақ та ол азаматша біз айталамыз тұрғын үй бағдарламасына қатысуына. Елдердің көпсі бізде өнерлерді дамыту 2020 жылғы бағдарламаға қатысып тұрғын үй алып отыр. Ал жергілікті атқарушы органдан күтіп отқан үйді ол кісі өте көп тосады. Осылай деп жауап берген шенеунік Екатеринаның үмітін су сепкендей басты. Жастайынан тағдыр тауқыметін тартқан жетім өз балаларының болашағына алаңдайды. Бала түгелі ересектің берекесінің қашыратын суық үйде өсіп жатқан кішкентайлардың денсаулығына зардабы тиіп жатыр деп шырылдауда. Мемлекеттен де жақындарынан да қолдау таппаған жалғыз басты ана енді кімнің табалдырығын паналарын білмей отыр. Аяжан Ералықызы, Жаслан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасындағы ғұламалар кеңесінің пәтуасымен мұсылмандар зиратын қоршауда белгілі ережелер бекітілді. Енді мазардың басына қойылатын құлпытасқа сурет қоюға тыйым салынады. Бұл шара ислам дінінің шарттарына сай жасалған. Алайда діни басқарманың ұйғарымы бұрынғы дәстүрге қалыптасқан халыққа тосын мәселе. Жаңа ереже белгітас жасауды кәсіпке айналдырғандар үшін де кері әсер етуі мүмкін.
Гарант ико шеберханасы бүгінде халық арасында танымалдылыққа ие мекеме. Мұнда түрлі ұлт пен дін өкілдері құлпытас жасатуға тапсырыс береді. Әрқайсысының өзіндік дәстүрі де бар дейді кәсіп иесі. Тапсырыс беруші мұсылмандардың 70%-ын астамы құлпытасқа сурет салдыратын көрінеді. Тек қария адамдар көктасты суретсіз жасауды қалайды екен. Белгітасқа сурет салу үшін қосымша 8000 теңге төлейді. Сол себепті де жаңа ереженің кәсіпкердің табысына теріс әсер етуі әбден мүмкін. Многие заказывают больше сейчас с портретами. Уже время такое, что как бы все хотят. Тұтынушылардың көпшілігі құлпытасқа тапсырысты суретімен береді. Оның ішінде заманауи жастар фотосымен тапсырыс берсе, қариялар суретсіз болуын қалайды. Бізге қандай тапсырыс беріледі, біз соны орындаймыз. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы ғұламалар кеңесінің 15-ші мәжілісінде шариғат ережелері бойынша қабірстан жөнінде пәтуа қабылданған. Ғалымдардың пікірінше жалпы қорым қоршалады. Сондай-ақ қорым қоршалмаса, қабір басын мал таптамайтындай деңгейде ғана қоршау тұрғызу қажет. Ал мазар басын кейін шатаспай тауып алу үшін құлпытас қоюға болады. Тек көктасқа сурет салуға тыйым салынады. Бұл шешім Құранды жете меңгерген шариғатты жақсы білетін ғалымдардың пәтуасы. Пәтуа талқыланбайды. Сондықтан имамдар халық арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізуді жоспарлап отыр. Яғни бұл шариғат жүзінде бекітілген фатуа. Тек қана осы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы бас мүфти Ержан Қажы Малғажыұлының бастауыменен сол фатуаны біздің Қазақстанда бекітті. Ал енді кімде кім осы фатуаны мен орындамаймын деген болса, әлбетте біз оның барып күшпенен немесе оның барып мәжбүрлей алмаймыз. Қала тұрғындарының көпшілігі құлпытасқа сурет қоюға тыйым салынғанына қарсы емес, оның бұрыннан да бар екенін мойындайды. Ал жастар жағы сурет қоюды немесе қоймауды қаза болған адамның туысқандары шешкен дұрыс дейді. Бұрынғыдай шығындалып, үлкен мазар жасаудың онша қажеті жоқ қой. Өйткені елді мекен барлығы белгілі сөйткен. Бұл бірінші менің аға сұрағым, оған қажет емес деп дедім. Мен өзім де өз балама қойғанда да сол кіндіктен аспай деп осы қағидамен қойып отырмыз. Тасқа, көктасқа иә, әгі фото қоймау дегенге мен айтар едім, мен қарсымын. Енді қойып жатыр ғой көктасқа жаңағындай фотографияларын қойып жатыр, бірақ та енді ол орыс халқынан енген нәрселерді ұғынамыз. Ал енді жалпы жаңа сіз тағы да айтып жатырсыздар ғой, біреулер күмбез қып қояды, биік қып қояды деп, оның да түк қажеті жоқ. Ол әлі қайдан жаңа орыстардан алған ғой, көрмейсіз ба? Бізде мұсылмандықта ондай жоқ. Атын ғана жазады, тұтылған жылын, елін айтады, руын айтады. Әр адам өзінің несінде ғой, пікірінде ғой, әркім қойғысы келсе қояды, қойғысы келмесе қоймайды. Негізінде қойылмайды деп исламда айтады, қойылмайды дейді, оны бір алла біледі. Бәрі қойып жатыр ғой. Бірақ уже қалыптасып қалған, ол қойылған, қойыла береді шығар деп ойлаймын. Имамдардың айтуынша, Нұх пайғамбардың тұсында 6 әулие болыпты. Сол әулиелер дүниеден өткен соң, шайтанның азғыруымен адамдар солардың басына 6 мүсін орнатқан екен. Кейін адамдар бір құдайға емес, сол мүсіндерге табына бастаған. Ал арабтарда мұсылман діні келгенше пұтты жасап алып сыйынатын болыпты. Оған қоса кейбір дінде өздерінің діндерінің символы болған адамның суретіне сыйынады. Сондықтан мұсылман діні адам басына мүсін орнатуға, суретке табынуға тыйым салған. Сондай-ақ белгітасқа Құран сүрелерінде жазбаған дұрыс. Себебі уақыт өте келе қасиетті ол жазбалар аяқ асты болып қалуы мүмкін. Мешіт қызметкерлері Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда бұрынғы премьер-министрдің ісі бойынша 3-тен 10 жылға сотталған 21 экс-шенеунік араға 1 жыл салып түрмеден шығып жатыр. Рақымшылықтың арқасында жазасы қысқартылған Серік Ахметовтен басқасының бәрі мерзімдерінен бұрын босады. Апта сайын рақымшылыққа ілігіп, жазадан босатылып жатқандарға 2015 жылы 3 жылға сотталған Қазагро Финанс компаниясының бұрынғы өкілі Ерлан Қисықов та қосылды. Материалдық және сот шығындарын толық өтеген сотталушының жазасы айыппұл төлеуге ауысты. Экс-премьер Серік Ахметовтің сыбайласы ретінде абақтыға қамалған Ерлан Қисықов өтелмеген 299 күні үшін 170 мың теңгеден астам ақша төлейтін болды. Ал осыдан бір апта бұрын ғана Қарағандының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің бұрынғы басшысы да рақымшылықпен жазасынан босатылған еді. Айта кетерлігі, қазір Серік Ахметовтен өзгесінің бәрі бостандықта. Қарағандыда ескі көліктердің қалдықтарын қайта өңдейтін зауыт ашылады. Ағымдағы жылдың наурыз айында құрылысы басталатын аталмыш кәсіпорын Сарыарқа арнайы экономикалық аймағында салынбақ. Бұл туралы бүгін облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековтің төрағалығымен өткен облыстық инвесторлар кеңесінің мәжілісінде мәлім болды.
Мәжіліс барысында жалпы құны 9 миллиард теңгені құрайтын екі инвестициялық жобаны жүзеге асыру жөніндегі меморандумға қол қойылды. Жобаның екеуі де Сарыарқа арнайы экономикалық аймағында жүзеге асады. Бірінші жоба орта өлшемдегі құбырлар шығаратын зауыт болса, екіншісі ескі көліктердің қалдықтарын қайта өңдеп, одан темір, алюминий және түсті металдардың қорытпасын шығаратын кәсіпорын. Регион имеет выгодное географическое расположение. Аймағымыздың географиялық орны ұтымды, инфрақұрылымы дамыған, кадрлық әлеуметі жоғары, минералды шикізаттың қоры да жеткілікті. Бұл инвесторларымыз үшін қолайлы алғышарттар. Ескі көліктердің қалдықтарын қайта өңдейтін кәсіпорынның құрылысын наурыз айында бастау жоспарланып отыр. Ол үшін жауапты компания жердің бөлінуін күтуде. Жоспар бойынша қолданыстан шыққан автокөліктердің қалдықтары брикеттелген күйде жер-жерден Қарағандыға жеткізіледі. Мемлекет басшысы инвестиция тарту бойынша жұмыстарды жандандыруды тапсырды. Осыған байланысты ұлттық стратегия құруды міндеттеді. Соған сәйкес біз қазір Дүниежүзілік банкпен жұмыс жасаудамыз. Бірінші жартыжылдықта нәтижесін көреміз. Стратегия құрылымына қарасақ, инвестиция тарту бойынша Орта Азия, жалпы әлемде күшті бәсекелестік бар. Сондықтан барлық жағынан қабілетті болуымыз керек. Жоба құрылысына жұмсалатын қаражат құны 3 миллиард теңгеге бағаланып отыр. Сондай-ақ кәсіпорында 70 адамды жаңа жұмыс орнымен қамту көзделуде. Ал орта өлшемдегі құбырлар шығаратын зауыттың құрылысына 5,5 миллиард теңге жұмсалмақ. Жобаны жүзеге асыруға қытайлық инвесторлармен бірлескен павлодарлық кәсіпкерлер тартылуда. Жаңа зауыт осы жылы ашылады деп күтілуде. Арман Кенжебек, Олжас Ғаббасов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды арнасы. Қала әкімі Нұрлан Әубәкіров тұрғындармен кездесіп, дәстүрлі есеп беру жиынын өткізді. Ағымдағы жылы шаһарымызда бірқатар өнеркәсіп орындары бой көтеріп, мыңдаған жұмыс орны ашылады деп күтілуде. Тағы бір қуантар жаңалық, Октябрь ауданы мен қала тұрғындары биыл жаңа ауруханамен қамтамасыз етіледі. Дегенмен бірнеше жылдан бері шешімін таппаған мәселелер де аз болмай шықты. Қала әкімінің есебін тыңдауға жиналған халықтың қарасы қалың болды. Әкім баяндамасын өнеркәсіп саласында жеткен жетістіктермен бөлісуден бастады. Нұрлан Еркбайұлы елбасының Қазақстанның үшінші жаңғыруы жаһандық бәсекеге қабілеттілік жолдауында айтылған тапсырыстарға да тоқталып өтті. Индустриалды қаламызда өндірісі тұралап қалған кәсіпорындар бар. Соның бірі Қарағанды кәмпиттері, кондитерлік өнімдер зауыты. Ағымдағы жылы аталмыш өндіріс ошағына қайта жан бітіру үшін модернизация жұмыстары жоспарланып отыр. Биыл жалпы алғанда өнеркәсіп саласына қарастырылған 10 миллиард теңгені игеру жоспарланып отыр. Любое государство, находящееся в фазе активного роста, кез келген мемлекет қарқынды даму барысында кіші және орта бизнестің дамуына аса назар аударады. Осы бағытта экономиканың дамуына ықпалы зор. Бүгінгі күні орта және кіші бизнестің 41 мыңы жұмыс жасауда. Мұнда 121 мың адам еңбек етуде. Яғни Қарағанды халқының 45% осы бағытта жұмыспен қамтылды деген сөз. Осылайша әр саланың жеткен жетістіктерін жекелеп тізбектеп шыққан әкімге тұрғындар өздерін мазалап жүрген, әлі күнге дейін шешімін таппай келе жатқан күрделі мәселелерін жеткізді. Сол кезекте тұрған адамдарға үй беріле ме? Мысалы, біз жолдасым, мен 30 жыл еңбек еттім, қыста суыққа тоңып, жазда ыстыққа күйіп, ауыл шаруашылығында. Мына жағдайымды айтайын деймін, мен 13 жыл болды. Осы кезекте тұрған адамдарға үй беріле ме? Мен 13 жыл болды, мен өстіп жүргенім, квартира жалдап, өзім зейнеткермін, инвалидпін. Сол алған ақшама үй жалдап жүрміз. 13 жыл бойы үй кезегінде тұрған қария әлі күнге дейін баспаналы алмай, бас қайғысын сүйрете әкімнің алдына келгенін айтты. Мәселе шешімін табады деп сендірген Нұрлан Әубәкіров шағымданушының көзінше қарамағындағыларға тапсырма берді. Әкімнің есебін тыңдауға келгендердің арасында Шахан қаласындағы апатқа байланысты өкпе наздарын арқалап келгендер де болды. Под Новый год такое несчастье. Неужели не были осведомлены КСК? Аким Шаханского города спутника о том, что при отключении эти автономные котельные надо что? Тепловое. То есть огонь, там 5 лопат или 10 лопат отшвырнуть, и не было вот этой бы трагедии. Поэтому вас прошу. Қарағандылықтың сұрағына қала әкімі емес аймақ басшысының өзі жауап қатты. Вот единственный момент, что вот эти 5-6 лопат, вот тот нерадивый кочегар и должен был сделать, понимаете? Не был на месте. Контингент такой, что его аттестацию не сделаешь, но люди, когда обесточили энергию, знают, что там
все-таки, что происходит, это, по-моему, человеческий фактор. Так, минуту. И сейчас... Никто человеческий фактор не снимает. Поэтому там сейчас будут привлекаться люди к ответственности. Следствие закончится, передадут дела в суд, и чья вина в какой мере там есть, будет полностью обозначена. Вам людей вопрос. Посадят, понимаете? Нашли этого кочегара или нет? Последний день говорит, исчез и нет, как будто провалился. Вот если вы знаете где, помогите найти его. Я же не работник МВД, мне 80 лет. Ну, может, он с вами как-то на связь выходил. Тұрғындардың қордаланып қалған арыз шағымын тыңдаған әкім барлығында бақылауға аламы деп уәде етті. Алдағы жоспармен бөлісе отырып, жұдырықтай жұмылып, бірлесіп еңбек етуге шақырды. Аяжан Ералықызы, Олжас Хабас, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеңес әскерлерінің ауған жерінен шығарылғанына 28 жыл толуына орай облысымызда патриоттық шаралар легі жалғасуда. Атаулы күнге орай Жеңіс саябағында жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын қаза тапқан жауынгерлердің рухына тағзым ету шарасы өтті. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Қалалық әкімдіктің мұрындық болуымен өткен еске алу шарасы 1 минуттық үнсіздікпен басталды. Артынша аймақтағы әскери оқу ордалары мен бөлімшелердің жас сарбаздары салтанатта сап түсіп шейіт болғандарға құрмет көрсетті. Ресми шараға арнайы келген қала әкімі Нұрлан Әубәкіров зұлмат заманда жас болса да қан майданның ортасында ерлік көрсеткен ардагерлерге алғыс айтып ақ тілегін білдірді. Қымбатты жерлестер, еліміздің тарихындағы сын сағаттарда қайсарлығының арқасында намысты қолдан бермеген жауынгер интернационалистердің ерлігі өшпес нышаны. 2-10 жылдық өмкенеменде отан алдындағы адал парызын орындаған отандастарымызға деген құрмет ерекше. Бұдан кейін Қарағандылық ауған соғысының ардагерлері де Жеңіс саябағындағы ескерткіш тақтаға гүл шоқтарын қойып майданда ажал құшқан қарулас достарын еске алды. Бүгін осындай шара бойынша өткізіп жатқан біздің әкімшілікпен бірге өткізіп жатырмыз. Біз ардагерлер, осы Қарағанды бойынша ардагерлер. Бүгін бізде әскері шығарған Совет үкіметінің әскері шығаруына 28 жыл биыл толып жатыр Ауғанстаннан шығарылғанына. Енді айтқанмен бүгінгі біздің өзіміз мерейтойларымыз. Хасенов Талғат ауған соғысының ардагері. Бүгінде 50 алқымдап қалған Талғат жат елде өткен соғыс күндерін күрсініп еске алады. Оның айтуынша бұл соғыстың тарихы да табиғаты да өзгеше. Ол уақытта 18-20 жастағы замандастарымыз қызық қуып жүргенде мыңдаған қазақстандық боздақтар бөтен елдегі қып-қызыл майданның ортасында жүрдік дейді. На сегодняшний день по возрасту. Сол кезде кеңес үкіметінің саясаты жүріп тұрған кез. Негізі Ауғанстанға әскерді халықаралық көмек түрінде ғана кіргіземіз деді. Біз де солай ойладық. Бірақ мұның арты қанды соғыс қимылдарына ұласып кетті. Соғыс бас аяғы 10 жыл болды. Бірге жүрген қарулас достарымыздан айырылып қалдық. Ауған соғысының ардагерлері әр жыл сайын қала көлемінде патриоттық апталықтар ұйымдастырып отырған. Биыл да ақпан айының 5-нен 15-не дейін мектептер мен оқу орындарында жастармен кездесулер өткізілді. Жалпы ауған соғысына кеңес әскерінің 22 мыңдай сарбаз аттанды. Оның жартысынан көп Орталық Азиядан, яғни Қазақстаннан аттанған үрімдей жастар еді. Бір ғана Қарағанды облысынан 2 мыңнан аса сарбаз ауған жеріне жіберілген. Оның 86-сы ерлікпен қаза тапты. Жанайдар Майкен, Олжас Хаппасов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Елбасының жарлығымен бірінші жарты жылдықта Б корпусындағы шенеуніктерге кешенді аттестация ұйымдастырылмақ. Аталмыш жоба Еуропада және Жапонияда тиімді қолданылады. Өңірде 7000-ға жуық шенеунік бар, оның 5000-ға жуығы биыл аттестациядан өтеді. Басқарма басшылары президент аппараты әкімшілігінде кешенді аттестациядан өтіп келді. Ал ақпанның 21-нен бастап мемлекеттік қызметкерлер жаппай тест тапсырады. Бұрынғы тесттерді мамандардың заңды білу деңгейлері тексерілетін. Ендігі болатын аттестацияда еуропалық стандартқа сай өз саласының мақсат міндеттері және тиісті мамандықтың қыр-сырын жете білу білімдері тексеріледі. Аттестациядан өткізу тәртібін дайындауға Эдуард Захарченко және Канчев Веселин сияқты шетелдік мамандар шақыртылған. Бүгінде қос ғалым аймағымыздағы қызметкерлерге осы аттестация туралы және оның орындалу барысы жайында лекция оқып жатыр. Бұл шараға қазір біздің мемлекеттік
қызметкерлердің біліктілігін арттыру курсында оқып жатқан 60-қа жуық мемлекет қызметкерлері, сонымен қоса осы қаладағы басқармалардың басшылары, әкімдер және әкімнің аппарат жетекшілері қатысып жатыр. Барлығы 140 шақты адам. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ел келешегінің кепілі дені сау ұрпақ екендігін жиі айтады. Биылғы Қазақстанның үшінші жаңғыруы жаһандық бәсекеге қабілеттілік жолдауында да денсаулық сақтау жүйесін өзгерту қажеттілігі көрсетілген. Еліміздің басты басымдықтарының біріне айналған саланың жетістіктері мен бірқатар мәселелері облыстық онкологиялық диспансерінде өткен отырыста талқыланды. Ақ халаттылардың басы қосылған отырыста бірнеше өзекті тақырыптар талқыға түсті. Атап айтқанда, биылғы жолдауда елбасы ерекше атап өткен адами капиталдың сапасын арттыру жөніндегі ұсыныстар мен пікірлер айтылды. Мемлекет басшысы ағымдағы жылдың шілде айынан бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін енгізілетінін мәлімдеген болатын. Бұл жаңа жүйенің тиімділігі әлемдік тәжірибеде дәлелденген. Сондай-ақ отырыс барысында қарағандылық дәрігерлер мемлекет басшысының конституциялық реформа жөніндегі бастамасына қолдау білдіретіндіктерін де жеткізді. Бүгінгі жиналған мынау нұреке президенттің біздің жолдаған қағаздарын жаңа айтып өттік. Соның бәрімен біз келісеміз. Дұрыс айтқан ол кісінің айтуы дұрыс. Біздің Қазақстанды көбейтіп, көтеріп деп солай сол жағын айтып отырмыз. Барлығымыз біз сол кісінің айтқан қолдамасын қолдайын деп отырмыз. Қарағанды облыстық бейнелеу өнері мұражайында суретші Исмаил Галимовтың жеке көрмесі ашылды. Исмаил аға көп жылдар бойы оқытушылық қызметімен қатар өзін журналист, жазушы ретінде де сынап көрген. Көрмеге шебердің әр жылдары салынған шығармашылық қызметінің түрлі кезеңдерінде жасалған 50-ге жуық жұмысы ұсынылған. Автор өнерге деген қызығушылығы бала кезінен пайда болғандығын айтады. Дегенмен көркем өнер жұмысымен толыққанды 1985 жылдан бастап қана айналысқан. Ең алдымен қарындашпен сурет салып жүрген шебер уақыт өте гуашь, акварель және майлы бояуларды қолданған. Өнер сүйері қауым назарына ұсынылған экспозициядан кескіндемелік және сувенирлік жұмыстарын, сондай-ақ отбасы мұрағатынан алынған суреттерді де көруге болады. Бұл я стал карандашом работать. Итак, жастайымнан бастап қарындашпен сурет сала бастадым. Мектеп қабырғасында жүргенде түрлі сайыстарға қатыстым. Жұмыста жүргенде де салдым. Содан бері қызығушылығым арта бастады. Содан кейін өнерімді одан әрі жетілдіру керек деген ой келді. Кеңес әскерінің Ауған жерінен шығарылғанына 28 жыл толды. Ауғанстандағы қанды қақтығысқа 22 мыңнан астам қазақстандық аттандырылған болатын. Олардың мыңға жуығы оққа ұшса, 21-і іс-түссіз жоғалған. 10 жылға созылған қантөгіске жерлестеріміз де қатысқан еді. Марат Сүлейменов Ауған жерінде ерлік көрсеткен қарағандылық азаматтардың бірі. Жауынгер Балық елді мекенінде бір жыл бойы берген антын үзбей соғысқанын айтады. Қарағандының тәртіп сақшылары ұйымдастырған шарада ішкі істер органының ардагері қанды қақтығыста қаза болғандардың рухына тағзым етіп, сол зұлмат күндерді еске алды. Ауғанстандағы Балық елді мекеніне аға кеңесші ретінде бір жыл бойы еңбек еттім. Мәскеуден Кабулға келдік, бірден автобусқа кірдік. Терезеге қарамаңдар деді. Автобустың терезелері қап-қара пердемен жабық тұрды. Өте қорқынышты. 10 жылға созылған Ауған соғысында адам шығыны да аз болған жоқ. Соңғы деректер бойынша қақтығыстан 15 мың жауынгер опат болған. Жалпы Қазақстаннан Ауған соғысына 22 мың азамат тартылып, оның 889-ы қазаға ұшыраған. Ал 3 мыңнан аса жауынгер Ауған соғысынан мүгедек болып оралған. Бүгінгі таңда Қазақстанда 10-ға жуық Ауған ардагері болса, солардың екеуі Қарағандының ішкі істер органында еңбек етіп жүр. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде тек жағымды жаңалықтармен жүздесейік. Аман сау болыңыздар.